Қадірменді көрермен, біз келе эфирдеміз, бағдарламамыз әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі қонақтарымыз студия төріне шайға сенше таныс болыңыздар. 41-ші мектептің жас дарынды суретшісі және дарынды жұлдыздар байқауының жеңімпазы Кәусар Нұралықызы, атасы Арстанбек Ортаев және де дарынды жұлдыздар байқауының ұйымдастырушысы Еңлік Серікқызы бізде қонақта. Қош келдіңіздер. Қош келдік. Қалдарыңыз қалай, қалай жеттіңіздер? Керемет. Шүкір Аллаға, жақсы. Иә, тамаша. Ең бірінші, мынау Стамбулда болған жарыс туралы бастасақ, иә? Стамбулға қалай барып қайттың? Күшті, жақсы. Керемет деген? Иә. Иә. Ең бірінші, бұл байқау Шымкентте өтті, өздеріңіз ұйымдастырдыңыздар. Қалай болды? Не мақсатта ұйымдастырылды? Жалпы халықаралық дарынды жұлдыздар өнер байқауы, өнер байқау фестивалі. Бұл байқауда бізде аспапта орындау, хореография номинациясы, вокал өнері, бейнелі өнер, қол өнер жұмыстары бойынша, жанрлары бойынша байқауымыз өтті. Балалардың шығармашылығын одан ары қарай дамытып, сахнаға шығару біздің мақсатымыз. Бізге осылай Түркия мемлекеті Стамбул қаласынан, Стамбул қаласының әкімдігінен, қазақ мәдениет жерінен бізге осындай үлкен қуаныш келді. Балаларды ары қарай жетелеп, шетелге шығарсақ, Стамбулдағы байқауға шақырамыз. Ол жақтағы байқау халықаралық Ипек Йолы фестиваль байқауы деп аталады. Және біздің байқауда гран-при иеленген барша біздің оқушыларымыз өнерден жолдама алды. Біз сол жолдамамен ары қарай Стамбул қаласына балаларды алып бардық. Соның бірі осы оқушымыз бейнелі өнерінен қатысып, ары қарай тағы да қуанышты жаңалықтар болып, Италия қаласына, Еуропа мемлекеттеріне жолдама алған болатын енді. Ары қарай өз түсіндіріп өтсе. Иә. Қандай қызықтар болды Түркияда? Не қандай сурет салдың? Бір кішігірім айта өтсең. Сурет ананың ақ жаулығы деп аталады. Түсіндірдік, көптен қызықтар болды, көптен жерлерді көрдік. Әдемі жерлер өте көп болды. Иә. Ана бір сурет, иә? Біздің операторлар көрсетсе, өте керемет. Осы бір сурет ананың ақ жаулығы, иә? Жалпы түсіндіре кетсең, артында тұрған күн батып жатыр, түйелер өтіп жатыр. Бұл жерде ананың ақ жаулығы деп аталады. Баяғы замандарда көп соғыс болған, ашаршылық, көшу көп болған. Соның бірінде артында елден көшіп жатыр, ал мына жерде ақ жаулықты ана өзінің ақ жаулығын ұстап тоқып отыр. Иә, ана жерде қала тұр ғой. Кішігірім. Ол бұрынғы ескі қаланы білдіреді. Өзінің бейбіт қаласы, ал ана жанында ол қирап жатыр деген сияқты мағына. Соғыстан. Өте керемет. Ал ол жақтағы ұйымдастырушылар, әділ қазыларға қалай бағалады бұны? Жақсы бағалады, олар қатты ұнады. Оларға қатты ұнады, өте керемет. Аға, орнына қойып қойсаңыз болады. Керемет. Мынау бір дүниеде сол жақтан келген, иә? Иә. Біз ол жақта балаларды тек байқауға ғана апарып қана қоймай, екі күндік саяхат болды. Ол жақта үлкен мешіттер көп, Айя София, Сұлтан Ахмет мешітінің бейнесі болу керек. Бұл жерде барлығына кіріп, балаларды жалпы байқауға қатыстыра отырып, Стамбул қаласын тарихымен таныстырдық ол жерде. Кемемен саяхат болды, Босфор теңізінде. Тек балалар бармай, бізде ата-аналарымыз да барды ол жаққа. Бірге тамашалап, үлкен бір қуаныш, бақыт сезімін көріп қайтты десек те болады. Иә, өте керемет. Енді Кәусарға оралсақ, Кәусар, жалпы бұл сурет өнеріне қалай қызықтың? Кім қызықтырды жалпы? Кішкентайымнан сурет салғанды жақсы көретін, содан кейін қызығушылықпен бардым үйірмеге. Иә. Атасы, байқадыңыздар ғой енді сурет салып жүргенін кішкентай кезінде? Иә, мектеп табалдырын аттағаннан сол қылқаламымды алып, ол кезде әшенің қарандашпен сурет салып, сызып бірдеңкелерді әуестеніп жүретін. Соны табалдың несін нәтижесін ары қарай келе-келе өсе берді. Кейін бастауыш бітіргеннен кейін, жоғары класс оқуға ауысқаннан кейін, уже ары қарай қызығушылық дами бергеннен кейін бұны мамасы Шымкент қаласында жаңа бірінші дарын мектебінің несінде Райхан апайдың қолына беріп, үйірмеге апарып, сол жерде ары қарай өзінің несін дамытты. 3 жылдан асып қалды қазір көлемінде қатысып жатқанына. Сол алғашқы жеңістерін осы Шымкент қаласында жүлделі орындар алды. Бірінші орын, жүлделі орын. Одан кейін жаңа Түркістан қаласына барды. Атадан мұра деген компания жаңа
ұйымдастырушылар. Ол жерде Астана қаласында тамыз айында өтетін суфер финалға жолдама жеңіп алды. Ол жерде де осы жаңағы айтылған Түркия мемлекетіне де берілген жолдамасы бар. Осы кейінгі алдында Шымкент қаласында да бірінші орын алды. Орта Азиялық жаңағы жолдама алып Ташкентке барып қыстың күні ол жерден де бірінші орын алып келді. Өте тамаша. Өздеріңіздің орталарыңызда осындай суретші бұрын болған ба? Енді біздің отбасымызда суретші болған емес, енді бұл қызымыздың мамасының нағашысы, сол кісі кішкентай сызатын өнері бар. Өзі фантаз жазушы, Сақ Сарманбай деген, қазір зейнеткер. Үйінде барсаң әйтеуір нелері көп. Натюрморт жаңағы сызған сызықтары, бұрын қылқалам шеберлері дейді ғой, қалам ақысын алғанмын деп, газеттерге бергенмін деп сөйтіп айтады енді ол кісі. Содан не қылды ма білмеймін ғой, енді қызығушылығы. Әйтеуір өзі сондай қызығушылық танытқаннан кейін ары қарай қолын қақпадық. Қызымыз содан ары қарай дамытып, әзір осындай нәтижелерге жетіп жатқан. Өте керемет. Жалпы мынау қандай сурет салғанын айт өзіңе, қандай бағытта саласың көбінесе? Әртүрлі бағытта салам, бірақ көп деген суреттерім портрет бағытында салынған. Портрет бағытында салынған. Суретті өзің ойдан құрастырасың ба, әлде қалай? Эскизін интернеттен аламыз да, жартысын өзіміз өзгертеміз апаймен бірге. Иә, апайың саған айтып отырады, мына жерден де істесек болады. Есен де дәл солай, иә? Жалпы портрет қазір көп салам деп жатсың, иә? Мысалы, түнде шабыт келіп қалады, сурет салғың келеді дегенсінде, бұндай кездер бола ма? Анда-санда болады. Анда-санда, иә? Сол кезде қандай суреттер саласың көбінесе? Бұл шабыт келген кезде енді бір өзің жан қалауың келеді ғой. Әртүрлі. Әртүрлі. Ойыма не келеді, соны сала беремін дейсің. Тамаша. Жалпы енді Италияға жолдама алдың. Ол жаққа қандай сурет дайындайын деп жатсың? Бұны апаймен ойласамыз. Ойласасыңдар, иә? Ал бұны Стамбулға барғанша салып қойдыңдар ма, әлде қалай? Иә, барғанша салдық, дайындалып. Неге бұл тақырыпта? Осы тақырып өзімізге ұнады. Жалпы бұл тақырыпты қақтан көрдің сен? Интернеттен ана апаның бейнесін алдық та, қалған жерлерін өзіміз ойдан бояп шығардық. Иә, негізі осы уақытқа дейін негізі қаншама сурет көрінді, бірақ осы сараланып алынды. Иә. Өте керемет. Сіздермен бірге тағы бұл жерде Кәусардан бөлек бірнеше адам да бар, иә? Иә. Тек сурет бағыты ғана емес, иә? Иә, бізде бейнелеу өнерінен енді Райхан ханымнан 7 оқушысы барды. Гран-при және бірінші орын иеленді. Құттықтаймыз жеңістерімен. Соның бірі Кәусар қазір осы жерде отырған. Ол жақта хореография, яғни би жарысы болды. Фестиваль байқауы. Аспапта орындауы жеке нөмірде және де топтық нөмірде өнер көрсетті. Вокал жанры бойынша опера және халықтық ән орындады балалар. Тағы да. Солар дейсіңші. Өте керемет. Түркістан деппін ғой. Ташкентке барып қайттың, ол жақта қалай болды? Онда қандай суреттер салдың? Ол жерде анасы мен баласының суретін таңдап салған болатынбыз. Иә, сонымен қатар Астанаға жолдама алдың, иә? Осы Шымкентте өткен байқаудан. Ол басқа байқау. Иә. Түркістанда байқаудан алды оны. Астанаға. Атадан мұраға. Суперфинал осы тамыздың 8-інде болады. Иә. Негізі байқауларға жиі қатысасың ба? Иә. Сіздердің қолдауларыңыз өте керемет, иә? Байқауға қатысам десе, болды, алып барам деп, иә? Иә, солды. Жұмысымыз осымен ғой, зейнеткеріміз. Жұмысымыз осы. Иә. Немерелерді тасып осындай. Үйде де бір 2 жасар немерем бар. Осы сабатса қасына барып, жаңа краскілер бар оның да. Үйді суға салып, бірден келе тізіп отырады карандашқа ол. Ол да суретші болады. Мен білмеймін, әпкесінің жолын қуатын шығар деп отырмын мен. Иә. Қандай байқау болса да, сіздер Кәусарды қолдауға дайынсыздар. Қолдаймыз. Бірге барамыз, бірге келеміз. Түркияға мамасымен барып қайтты. Иә, өте керемет. Осындай қолдаушыларың бар жалпы, иә? Жарысқа барған кезде енді міндетті түрде бірінші орын алуым керек дейсің бе, әлде қалай? Нақты ондай мақсат қоймаймын. Қанша жарыстан былай сүрініп қалдың кезінде? Біраз байқаулар бар, марашайыр, иә? Ал көбісі жеңіспен аяқталды, иә? Барлығы гран-при, бірінші орын, иә?
жеңіліп қалған кезде қандай қолдау бересіздер ата? Енді ол басы қасында болмаймыз ғой, ол жерде нелер жүрілер өздері шешеді, ақылдасып өздері береді. Оны біз кімнің қандай екенін, кімнің қандай екенін оған ешқандай кепілдік айта алмаймыз. Соған тәуекел, соған қанағаттық деп не қып қоямыз, қызымыздың басынан сипап. Құдай қаласа ендігі жарыста бас жүлде аласың деп көтермелеп қоямыз. Иә, өте керемет. Мотивация дейді ғой былайша айтқанда. Мынау дарынды жұлдыздар байқау, иә, бұл қашаннан бері ұйымдастырылып келе жатқан байқау? Осы 2024 жылдың ақпан айында басталды. Осы жақында басталды, иә? Жақында басталды. Осындай жетістікке жету бастар жақында басталды. Аз уақытта үлкен жетістіктерге жетудеміз. Алда 23 маусым күні Алматы қаласында болғалы жатыр. Ол жерде де біз осы Түркия мемлекеті Стамбул қаласына байқауды сертификаттарын табыстайтын боламыз жүлделі орын иеленген балаларға. Әрі қарай осы жаздағы енді күз айының алдында тамыз айында бізде жоспарлап отырмыз осы Италия мемлекетін, Алла қаласа. Енді жас дарынды балалардың өнерін жарыққа шығарып, қазіргі таңда білесіздер барлығы смартфонда отырады, түрлі ойындарға кіріп кетеді балалар. Қанша үйірмелер ашылып жатыр қазір Қазақстанда. Барлық балалар енді бос отырмайды, көбісі ата-аналары бағыт-бағдар беріп, әр өнер түріне жолдап отыр. Соның барлығын тек қана сыныбында, залда би болса дайындалып қана қоймай, үлкен сахналарды көрсін деген ниетпен осы байқауларды ұйымдастырып жатырмыз. Осы Түркияға барған кезде ол жақтан Кәусар гран-при алып, Италияға жолдама алды. Тағы да басқа оқушылар алды ма? Әрине болды. Қанша оқушы? Жалпы 20-30 шақты оқушы. 20-30 шақты оқушы алды. Өте керемет. Кәусар, Түркияға барған кезде енді көп суретшілерді көрдің, ол жақтағы. Олардың суреттерін қарап, тамсанып, жалпы олар қалай салады екен суретті? Нендей қателіктер көрдің, нендей пайда алдың ол жерде? Негізі жарыс дейтін ол тәжірибе алмасу. Барлығының суреті өте әдемі болды, ұнады маған. Кемшіліктер көрмедім. Ең ұнаған қандай сурет болды саған сол жерде? Есімде қалмады. Бәрі маған. Жалпы достар табылдың ба ол жерде? Басқа елден келген, түрік достар. Енді қанша уақыт болдыңыздар ол жерде? 5 күн бойы, 5 күн бойы бірге, иә? Димаштың концертінде қатысып қатты болады. Димаштың концертінде соған сопадение болып қалды бұл кісілер барған кезде. Ана Бешикташ стадионында неден жіберді, көрдік. 42500 адам кетеді ғой, сол зал стадион толы. Соның сол жақта қазақ диаспоралары жәрдем беріп, билет алып беріпті. Сөйтіп бәрі соны көріп тамашалап, 4 сағат тамашаладық дейді. Керемет әнші екен дейді. Бір өзі тоқтамай 4 сағат өлең айту деген енді шаңғырып айту дейді. Ол екінің бірінің қолынан келе бермейді. Жанды дауыстарымыз қытай тілінде де, испан тілінде де, небір тілдерде өлең айтты дейді. Керемет өтті деп отыр. Суреттің арқасынан Стамбулды көрдің, Италияны көрейін деп жатсың, Димашты көрдің, біз көрмеген, иә? Өте керемет. Біздің де мына уақыт өз мәресіне жетіп қапты. Осы көрермендерге айтар ықылас тілектеріңіз болса, мархабат сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, баршаңызға сізге үлкен рахмет. Студия керемет. Барша қазақстандықтарға мықты денсаулық тілейміз. Балаларымыз өсіп өне берсін, жұлдыздар жарқырай берсін. Отбасымыз аман болсын, 4 көзіміз түгел болып, осылай жүре берейік әдемі болып күл бойына. Мен бірінші айтарым мына Кәусар қызымыздың апайына, Райхан апайына алғысымыз шексіз. Құдай қаласа осындай жетістіктен одан да жоғары жетістіктерге жете берсін. Кәусармен бірге жетістіктеріне қуанышына біз ортақтасып жүре берейік. Елімізге амандық, жұртымызға тыныштық тілейміз. Дедіміз сау, отбасымыз аман болсын. Өте керемет. Кәусар, өзіңнің сәлем жолдағын келсе, рахмет айтқын келсе, бүгін сөз өзіңде. Апайыма рахмет айтқын келеді. Әрдайым маған көмектесіп, суреттерімнің эскизін тауып, әрдайым жарыстардан бірінші орын алуға көмектесіп жүреді. Өте керемет. Ал біз сіздерге алғыс айтамыз. Бізге уақыттарыңызды бөліп, алтындай уақыттарыңыз бөліп келгендеріңізге, жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Кәусар, алдағы болашаққа тек жеңістер тілеймін, биік шыңдардан көріне бер. Тағы да осындай керемет жаңалықтармен біздің студияда көру, сіздерді қайта көру нәсіп етсін. Амандықта жүздескенше.